Біз адал жолды таңдаймыз. Түркістанда осындай атаумен марафон бастау алды. Оған өңірдегі барлық аудан қала жастары белсенділік танытатын болады. Яғни сыбайлас жемқорлық фактісіне қатысты түрлі форматтағы шаралар өткізіп, шынайы адал болуға үндейді. Сіз Қазақстанның болашағы! Аталған жоба жастарды рухани адамгершілікке және азаматтық патриоттыққа тәрбиелейді. Марафонның алғашқы эстафетасын агенттік өкілдері Түркістан қаласының жастарына салтанатты түрде табыстады. Енді бір ай көлемінде облыс өрендерінің қатысуымен түрлі форматтағы шаралар қолға алынады. Бұл шараларға бірінші кезекте өскелең ұрпақ, яғни жастар қатысатын болады. Барлық іс-шаралар, олардың ішінде спорттық, мәдени, академиялық, зияткерлік шаралар өткізілетін болады. Алаңға жиналған 300-ге жуық жас флешмоб пен патриоттық әндерді шырқат. Марафонның соңғы форумы 7 желтоқсан халықаралық жемқорлыққа қарсы күрес күні қарсаңында өтеді. Салтанатты шарада жобаның жеңімпаздары да арнайы марапатталады. Түркістан қаласынан Айзада Бидан, Талғат Елубеков, Мұхан Мұратұлы, Туран Ньюс.